Бүгін үкімет отырысында электронды үкіметті дамыту шаралары қаралып жатыр. Сондай-ақ тұрғындардың цифрлық сауаттылығын арттыру мақсатында жасалып жатқан жұмыстар пысықталады. Талқыға түсер тақырыптың бірі еңбек қауіпсіздігі. Ендеше тікелей эфирге шыққан тілшіміз Ақсауле Байменшинаға кезек берік. Ақсауле, қайырлы таң, сөз кезегі өзіңізде, эфирдесіз. Қайырлы таң, жансая. Я бүгін үкіметте бірнеше мәселе қаралып жатыр. Оның бірі еңбек қатынастарын реттеу, электронды үкіметті дамыту және халықтың цифрлық сауаттылығын арттыру. Жалпы электронды үкімет туралы айтатын болсақ, бүгінде елімізде 700-ден астам мемлекеттік қызмет жалпы көрсетілетін болса, оның 500-ден астамы осы электронды қызметпен көрсетіледі екен. Және мына ЕГОВ мемлекеттік порталына қазір 10 миллион адам тіркелген деген ақпарат бар, яғни оны қолданушылардың саны артып келеді. Ол түсініктім салға электронды үкіметті дамыту үшін әрине халықтың сауаты болу керек. Бұл орайда мысалға биылғы жылы 500 мың адам арнайы курстарда оқытылған. Менің ойымша оның көбі аудандардың, ауылдардың тұрғындары болу керек. Мысалға мен бір кейбір мысалдар білемін. Мысалға Шалғай ауылдарда кәдімгі информатика пәнінің мұғалімдері арнайы курстар ұйымдастырып, тұрғындардың сауаттылығын көтеріп жатыр. Дегенмен енді барлық жұмысты бір керемет деп айта алмаймыз, кейбір кемшін тұстар бар. Мысалға халық қолданғысы келеді электронды үкіметті, өзің цифрлық сауаттылығын арттырғысы келеді, бірақ кейбір ауылдарға мысалға интернет жетпеген де жайттар бар. Енді премьер-министр осы орайда жалпы халықтың сауаттылығын 90%-ке жеткізуді тапсырды. Ауыл елді интернетпен қамтуды тапсырған болатын. Бүгінгі енді үкімет отырысы жаңа басталып жатыр, осының бәрі айтылуы керек, оның барлығы мен кешкі жаңалықтарды толықтырып айтамын. Және бүгінгі отырыста талқыланатын тағы бір тақырып бұл еңбек қатынастарын реттеу. Бұл орайда да көптеген мәселелер жеткілікті. Мысалға шетелдіктер мен біздің отандық жұмысшылардың жалақысын теңестіру деген сияқты мәселелер ахуалды. Енді оның барлығын мен алдағы ақпараттарда толықтырып айтам. Жансая, әзірге мендегі бар ақпарат осы. Көп рахмет, Ақсауле, ақпаратыңызға. Шынымен де елді алаңдататын еңбек қауіпсіздігі мәселесі турасында толығырақ мағлұматты өзіңізден 11:00-де күтетін боламыз. Бізбен тікелей байланыста болыңыз. Дәл қазір эфирге шыққан әріптесіміз Ақсауле Байменшина, көп рахмет.